Енді енді. Ағасы. Ассалаумағалейкум, ағасы. Қалайсыз? Ай, кел, кел, кел. Ай, Дулатсың? Қалайсыз? Ей, шүкір, өзің қалайсың? Ай, не істеп жатсыз? Ай, агент, агент, агентке кіріп жатыр. Иә. Дулат, Дулат, сен білесің ғой. 80-нен кейін неге кірмей қалады? А? Бәрінде де солай ғой, 80-нен кейін кірмей қалады ғой. Ой, жұрттың айтуына қарағанда 90-нан кейін кіре береді дейді. Мына агент демекші, ағасы, кеше қате психологияны жіберіп едім, алдыңыз ба? Қой, поезд жоқ қой, міне қара. Жоқ, жоқ, міне. Әй, сен қызғанып жүрсің ау, жібермегенсің. Қалай жібердім? Қызғанып жақсы, берейін, берейін қазір. Бер, міне, әкел, әкел. Қане, көрсетіп тұр. Жазып алайын, міне. Ал, жаз. Ал, міне. Қатипаш. Қатипаш. 1927. Иә, иә, 1900, жаздым, жаздым, иә. Нижний пробел, собака. Не? Собака, собака. Ой, мынау жазылғаны ғой сырттан. Ол бірақ өз собака емес, оның өзі собака емес. Әбені деген бір қол. Ай, Дулатжан, жазып алдым. Ай, Дулатжан, енді ауылда не жаңалық бар, а? Ауыл аман есен, ағасы. Той, садақа болып тұр ма, той пой болып тұр ма? Тыныштық, тыныштық. Ал енді, ағасы. Айта бер, айта бер. Қарап отырсам, сіз 95-ке келіпсіз. Әй, енді Құдайдың берген жасы, шүкір ғой Аллаға. Әлі жаспыз ғой, шүкір ау, шүкір. Артыңыздан еріп біз де келе жатырық, 93-ке келіп қалдық міне. Ей, сен менің алдымда шүк болсың ғой әлі. Мына соңғы кезде жаман түс көріп жүрмін, ағасы. А, түс, түс пайғамбар жорысын деген, а, жақсылық. А, жоры, айт, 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 не болды? Ата-анамыз біздің, шал кемпір, түсімде шақырып жүр біздерді. Сені ме, мені ме? Ай, қайдан білейін, әйтеуір астап екеумізді бүйтіп шақырады да жүр. Әй, енді түс көріп, мені сұраса, көрген жоқпын, білмеймін де. Жарай ма? Әй, оның қолы тимейді екен, шаруасы көп екен деп. Түсіндің бе?